Кеңес одағының батыры, Қазақтың қайсар қызы Әлия Молдағұлова жайлы білмейтін адам жоқ шығар Қазақстанда. Ол туралы талай ғылыми еңбектер, әдеби шығармалар, мақалалар жазылды, өлең дастандар арналды, кинофильмдер түсірілді. Сондықтан да біз Әлия туралы бәрін білеміз деп есептейміз. Дегенмен де бізді осы фильмді түсіруге әлі де бас ашылмаған бірнеше сауалдар итермеледі. Сонымен басынан бастайық. Біріншіден, неге Әлияны тәрбиесіне алған нағаш ағасы Әбубәкір Молдағұлов Ленинградқа барған соң оны интернатқа тапсырды? Қандай себеп оны бұл қадамға мәжбүрлеген? Екіншіден, неге нағаш ағасы отбасымен эвакуацияға кеткенде әлі кәмелетке толмаған Әлия Ленинградта қалып қойды? Оның соңғы шайқасы жайындағы мәліметтерде толық ашылған деп айтуға келмес. Ол жерде де сауалдар көп. Соңғы шайқаста Әлия қанша рет жараланды? Шайқас барысында қаза тапты ма, әлде госпитальда көз жұмды ма? Бұл сауалдың шешуші маңызы бар. Бұл жайлы сәл кейін. Және басты сұрақ, Әлия анық қай жерде жерленді? Осы сұрақтарға жауап таппайынша, Әлия Молдағұлованың өмірбаяны толыққанды зерттелген деп айту қиын. Бұлақ ауылы. Әлия Сарқұлова Молдағұлованың туған жері. Алайда Әлияға туған жердің нәрінен барынша сусындап өсу бақыты бұйырмады. Тіпті әке мен шешенің мейірінен де армансыз қаналмады. Тағдыр оған әу бастан ақ қатал еді. Шешесінен 8 жасында қалды. Анасы Маржанды 1933 жылғы аштық кезінде колхоз егістігінің қалдықтарын теріп жүрген жерінде қарауыл атып өлтірген. Әкесі Нұрмұхамет байдың тұқымы ретінде құдалауға ұшырап, ауыл-ауылды жағалап қашып жүруге мәжбүр болды. Ол өз қолында жүрді, жаңағы байдың тұқымы деп. Біріншіден, екіншіден оның жаңағы тіпті жаңағы әйелін жерлегенге келе алмаған, себебі ол жаңағы сондай жерде жүрген деп айтады, қашып жүрген деп. Сосын оның жағдайы болмаған. Осы адам болу үшін Әубәкірді шақырып алып, сосын айтқан, айналайын, мына қызымды саған тапсырам деп. Әке официально берген. Енді өзі қарай алмаған ғой енді. Сөйтіп Сарқұлова Әлия Молдағұлова болып нағашысымен алдымен әулиеатаға аттанады, кейін Әубәкір Молдағұловтың әскери транспорттық академияда оқуына байланысты алдымен Мәскеуге барады, кейін бәрі отбасымен Ленинградқа көшеді. Нағашысының отбасы қанша жерден туысқан дегенмен әкешіше мейірімінен тым ерте қағылған Әлия тез есейеді. Оның үстіне табиғатынан бойына өткен қайсар мінезі де соған сеп болады. Шешемнің сөзіне еститінім ғой, жаңағы керемет алғыр пысық болған. Оқуға да керемет жақсы болған үшін. Қажанан да пысық болған бала. Оқуға да керемет. Бір күні бір үш орыс, бір орыс мас болатын көрінеді. Екі орыс сау. Екі сау адам ана масты ұрып атырған көрінеді. Сонда қарашы жаман пысықтығын, сонда Әлия жетіп барып жаңағы айыратын көрінеді. Что вы делаете? Где у вас совесть? Зачем вы? Пьяный человек, избиваете анадамды. Сол арашылап сөйтіп кетеді деп, енді мамам қасына келеді, мамам келгеннен кейін мамама айтатын жері ғой, жаңағы қызға. Әлия айнамау, сен осыға сен таста шеш, өзің қыз баласың. Иә. Сен бір күні өзің таяқ жейсің көкемнен. Ер адамның аты ер адам ғой. Нең бар ғой арасына кіріп деп жаңағы. Ойбай апа, қайтейін оны көзбе көз ұрып жатыр ғой дейін. Көрдің сондай. Божатпан керемет кісі. Ленинградқа келген соң Әбубәкір Әлияны мектеп интернатқа береді. Кей ақпарат көздерінде айталық Википедия ақпараттық сайтында нағашысы Әлияны балалар үйіне тапсырған деп жазылған. Осы екі ақпараттың қайсысы ақиқат? Қалай дегенмен де интернат пен жетім балдар үйінің айырмасы жер мен көктей ғой. Әлияның нағашысы Әбубәкір Ленинградқа жұмыс бабымен көшіп келгеннен кейін Әлияны осы интернатқа тапсырды. Неліктен, қандай себеппен, мәжбүр болды ма, әлде белгілі бір басқа себептер болды ма, ол жағы да әлі де белгісіз. Оның өзінде семьясы болды. Так? Бірінші. Бәрі бір комнатада тұрды. Әшейін сөз ғой,
детдомға тапсырған жоқ. Ол бұлай болды. Қос қыз, Сапура деп отырмын ғой. Сапура бар, сосын Алия. Сапура пайда 25, мынау да 25. Енді қатырадан өзімде сон екі қыз бала, екі сүй салмады. Сон көбінесе жаңағыдай осы екеуінің арада жаңа анамнау айқай болады жаңа. Шамалап төбелесіп қала ма, бірақ көбінесе Сапура таяқ жейді, көбінесе. Енді анау марқұм бостау болды енді Сапура апай. Мына Алия апай, содан не керек? Бұны жаңа ақылдасып өз әкеммен шешем, әсіресе әкем жаңағы сол кімді Сапураны детдом беретін болды. Сонда қара жаңағы Алия апай, жоқ, бұл детдом болса оны берме, берсең жоқ құрсын, мені бер. Сапура арам қатады ол детдомнан. Мен өзім нан тауы жейм деп жаңағы. Оны дедом емес, школ интернат берген. Көбінесе күнзаны сол неде болады, учебный заведение болады, бірақ кешкісін жаңағы мында аға жеңгесіне келіп отырады. Сапура бір-екі рет барады, аңырақ айтады жылап. Ол үшін енді өліп кеткен кісі оны жамандауға да болмайды, енді ол қолынан іс келмейтін болды. А Әли апай бәрін мұзғылады. Әйтеуір мамам оны айта алмай, мақтайды, машқара мақтайды. Сонымен Әлия балалар үйінде емес, күндізгі мектеп интернатта оқығаны анықталды. Оны Санкт-Петербургтағы Әлия жатқан интернаттағы құжаттарда растап отыр. Тек кейін 1942 жылы қоршаудағы Ленинградтан интернатты Ярославль облысындағы Вятская қаласына көшіргенде, олардың мекемесі балалар үйі болып өзгерді. Ал солай болғанның өзінде де неліктен 1941 жылы Молдағұловтар отбасы түгелдей эвакуацияға кеткенде әлі кәмелетке толмаған 16 жасар Әлияны қоршауда қалғалы тұрған Ленинградта қалдырып кетеді. Оны қалдырайын деп қалдырған жоқ. Оны мына пойызға дейін мына Алексей деген бір жандай жолдасы бар, атына курсник әкемнің Ленинградта. Как раз бұл Ташкент, как раз соғыс басталғанда әкем жаңағы Ленинградта болмайды да Ташкентте производство практикада сояқты. Содан келеді ана соғыс басталғаннан кейін екі телеграм бірдей жібереді. Екі копия. Біреуін жаңа Алексейге тірейді де, өзінің жандай жолдасына. Ол практиканы Ленинградтан өткізіп жатыр. Ленинградтың өзінен. А бұны Ташкентке жіберді. Сон біреуін Алексейге тірейді де, біреуін біз үйге тірейді. Содан, пожалуйста, Алексей сұрайды деп, пожалуйста, мою семью помоги посади на поезд деп, жаңа сөйдеп өтініш береді үлкен. Содан не керек, жаңа Алексей жаңа шешем айтуынша пойызға отырғызады. Пойызға отырғызады, бүкіл семьясын бәрінде тастай алып. Сол жерде отырғызып отырғанда Әлия келетті жаңа апасына да мама тіреп айтады. Мама, мен қалам сізді ер алмайын деп. Содан кемпірім марқұм шешем көзі бақырашы деп ойбай көке. Өзің білесің ғой ана көкең деген көке дейтін көреді нағашы үшін. Көкеңді білесің ғой мінезін. Бұл ертең мен дымды қоймайды ғой. Анада мынау жоқ жоқ, міне мен күн бұрыннан жазып қойдым апа. Сірі хат жазған ба деймін. Сон күн бұрын жазған хатын апасына ұстатқызып мама. Содан сол хатпен сол қалған ғой. Бұл алғысы келген айналайын Подольскийден келіп өзі айтқан жүр. Мен кеттік жаңағы эвакуацияға кетейін деп жатырмыз бәріміз деп. Неттейді алып кетемін жалынған ғой, бірақ айтқан мен бармаймын деген, мен Ленинградты қорғаймын деген. Осымен Әлия өмірінің бұл кезеңіне де нүкте қояйық. Бұл жас Молдағұлованың өз шешімі болды. Оған интернаттағы оқуы да әсер еткен болар. Санкт-Петербурдағы интернат пен мұражай қызметкерлерінің айтуынша, Әлия өз класында үлкен беделге ие болған. 50 бала оқыған класта староста міндетін атқарған. Ол туралы мұражайда сақталған журналда арнайы жазба да бар. Батыр қыз қатарының алды бола тұра қаладан алғашқылардың бірі болып қашқанды өзіне ар санаған болуы керек. Сол себептен де қалған болар. Кейін мектеп-интернат Ярославль облысындағы Вятская қаласына көшірілген соң да Әлия қатарынан көшілгері жүріп 7-ші класты үздік аяқтайды. Әрі қарай алдымен авиациялық техникумға түседі, бірақ бойының кішкентай болуына байланысты ұшқыш болам деген арманы орындалмайтынын білген соң оқуды тастап мергендер мектебіне кетеді. Ол жерде де талап жігердің арқасында елден ерек көрініп, бүкілодақтық Лениншіл коммунистік жастар одағы орталық комитетінің арнайы сыйлаған мылтығын алып майданға аттанады. Тек өкініштісі Әлияның майдан жолы да тым қысқа болды. Алайда сол қысқа жолда батыр қыз жарқ еткен жұлдыздай жарқырап өтті, өшпес із қалдырды. Мынау Казачиха түбінде болған шайқаста бірнеше рет кеңес әскерлері шабуыл жасағаны белгілі. Алғашқы шайқаста Әлия қолынан жарақат алды. Оны
Сол кезде командирлер неліктен госпитальға жібермеді, неліктен алып қалды. Әрине, Әлияның өзі қалғысы келді жауынгерлерінің жанында деп айтуға болар еді. Бірақ дегенменде соғыс кезінде қатал тәртіп болды. Соған қарамастан командирлер оны госпитальға жібермей алып қалған. Неліктен? Кейінгі шабуылдарға жібергенде Әлия жау окопындағы қолма-қол шайқаста екінші рет өміріне қауіп төндірген жарақат алды. Бірақ Әлияның командирлері керісінше оны көппен бірге шабуылға айдады. Қолынан жарақат алғанын көре тұра сөйтті. Мейлі жас қыз қызбалықпен шайқасқа орнам деген шығар. Бірақ жекпе-жек қолма-қол ұрысқа жарайтын бейді жаралы қыз. Жалпы окопты қолма-қол шайқас әйел затының міндеті ме? Онда неге жаралы бүлдіршін қызды командирлері өз құқықтық пәрменімен тоқтатпады? Бұған бір ғана себеп болуы мүмкін. Әскери басшылық тарапынан адам ресурсын бағаламау. Қарапайым солдаттың өміріне немқұрайлықпен қарау. Басқаша түсіндіру қиын. Кеңес үкіметі мен әскери басшылар соғыс кезінде адамның шығынға еш бас ауыртпағаны жөнінде бүгінде тарихшылар ашық айтып жүр. Бір шайқастағы жеңіс үшін мыңдаған, 10 мыңдаған, тіптен 100 мыңдаған адамдардың өмірі құрбандыққа шалынды. Әлияға қатысты да сондай жағдай болды. Әлияны бір жыл бойына мергендік орталықта оқытты. Оған шығынданды, қаншама инструкторлар жұмыс істеді. Ондай кадрларды алғы шепке, майданға аттандыру қандай командирдің басына келгені белгісіз. Мерген снайперлардың ісі жауынгерлерді шабуылға көтеру емес, керісінше тасада жатып, шабуылдаушыларға қарсы оқ жаудырған жаудың нүктелерін тауып, солардың көзін жою. Әлия шайқас барысында қаза тапты ма, жоқ әлде жараланып госпитальға түсті ме? Майдан даласында қаза болса, онда адам құны 5 тиынға татымаған сол соғыста оны арасында көппен бірге жерлер еді. Ол кезде шайқаста өлгендерді жүздеп, тіпті мыңдап бір орға лақтырып көміп тастайтын. Ал егерде ол майдан даласында қаза болмай, емханаға жеткізілген болса, онда қайтыс болған солдаттарға арнайы акт толтырылып, жеке жерленуі тиіс. Немесе тіпті қысылтаян болса, сол күні қайтыс болған бірнеше адамды ортақ бейітке жерлейтін. Бірақ өлім туралы акт міндетті түрде толтырылады да, ол орталық басшылыққа жіберіледі. Ереже солай. Совет үкіметінің кезінде Әлияны во время боя өлді деп сұрайын еді. Шайқаста ол жерде идеологияға керек еді ол. Сол жерде өлуге. А на самом деле мына үш қыз бар. Надя, Зинаида, Әлия деген. Сосын мен жаңағы іздеп таптым жаңағы Матвей Иванда. Полякованың, Зинаида Полякова, Әлия үшеуі бірнеде болған ол взводта. Соны сұрағанымда ол айтты, Әлия дейді, бұл дваж дейді. Значит, ранена. Содан кейін жаңағы госпитальге істеп шығар енді. Соған әкеліп салдық дейді. Осы жерден 3 шақырым жерде госпиталь болған дейді. Жаралы Әлияны сол жерге жеткізуге тырысқан, бірақ жеткізді ма, жеткізбеді ма, ол жағы белгісіз. Әлде жолда қайтыс болды ма. Бірақ госпитальдің қызметкерлері Әлияның қаза тапқаны жөнінде құжат толтырылған. Сонымен Әлияның шайқас кезінде өлмегені анық болды. Ал егерде ол госпитальға жеткізілген болса, оның өмірін аман сақтап қалу мүмкін бе еді? Сарайға бомба түсіп, 6 адам Әлиямен бірге. Неге жанып кеткен. Бұл тек құрбыларының жорамалы ғана. Жоқ, Полякованың сөздерінен ғана, оның көрген кім бар, оның қасында тұрған ешкім жоқ қойынды. Орталық әскери мұрағаттардан табылған мына бір тізімге сәйкес, Әлияның сүйегі нөмірі 84-ші бейітте болуы тиіс болатын. Мінекей анық көрініп тұр. Тек атын дұрыс жазбаған. Басқа мәліметтері толық сай келіп тұр. Ақтөбе облысының тумасы деп те жазылған. Поисковый отряд «Пантера» деген орыстардың. Сосын біздің поисковый отряд Алматы и Ахтюбинскі. Осылардың қатысуыменен дүзде 73 адамның сүйегі табылды. Сондар бұл іздеп жүргенде 84-ші келгенде жаңағы мола пустой. Жоқ. Не олай болып тұр? Себебі мен 79-шы жылы бірінші рет жаңағы
Әлияның ерлік жолдарымен жүргенінде жаңағы мына Васоконник деген қала бар ғой, соның бірінші секретары Спицын деген, сол кісі айтты, бір жақсы не бар, хабар, мына жерде жаңағы Байкоп деген шал бар, сол Әлияны жаңағы қызымен екеуі ана жұрттың бәрі неге жіберіп жатқанда алып қалып өзінің огородында неткен ғой. Новосокольники ауданының Казачиха елді мекенінде мына бір үйде соғыс кезінде Григорий Байков деген азамат тұрған екен. Сол кісінің естеліктеріне қарағанда 14 қаңтардағы шайқастан кейін ол қайтыс болған қазақтың қызының денесін мына бір жерге әкеліп жерлеген көрінеді. Ол бірақ Әлия ма, Әлия емес па, ол жағын өзі де білмейді. Алты адам бомба түсіп күйіп өлген жанып. Сонан жаңа шалбар бәрін апарып тапсырған ғой. 84, 83, 82, 81, 80 деп жіберген олардың бәрінеге. Мына 84-ті шал ана қызды аяған жаңа кішкентай сымағы қара шашы бар. Өз шенелмен соны өзі былай нетпен өзін әкеліп кеткен. Жасаған ерлігіне дәнті болып солай алып қалып тұрау деймін. Ол түнде маған керек осыны біреу іздегенде мен тауып беремін деп деген оймен алып қалған шығар деп ойлаймын. Зерттеуші Ғалымжан Байдербестің жорамалын үзілді кесілді жоққа шығаруға болмас. Дегенмен айналаңда сұрапыл соғыс жүріп жатқанда Шалғайдағы ауылдық шалдың бұл қазақ қыздың денесі маған керек, ертең біреу іздегенде көрсетемін деп ойлауы неғайбыл. Бұл гипотеза мен Новосокольникидің жергілікті іздестіру тобының жетекшісі де келіспейді. А вот версия того, что вот после попадания снаряда какой-то житель местной деревни, Байков, по-моему, фамилия. Байков, да, что да? Байков, дядя Гриша, я помню, да. Я слышал от Байдербека, что ну, он у себя в саду похоронил ее. Нет, в саду в колхозном. Да. Не в личном. Да, да, на берегу, да, на берегу реки. Там сарай горел, там все сгорело, там нельзя было поднять. Вытащить, да. Вытащить, да, кто, что и как. Как бы просто видно знали, что там кто-то есть, да, что там как бы женский пол, да. Подумали, что ли я, да, как бы. То есть, по вашему отношению. Я как бы знаете. Версия Байкова это. Слушайте, байки. Нет, не, это не байки, да, просто как бы, может быть, это ошибочно просто. Вот они утверждают, что они правду говорят. Ему... Так быть. Мне кажется, факты все-таки военное дело. Мне кажется, вот, наверное, надо верить именно захоронениям и архивным данным. Сол құжат бойынша жерленген жерде көрсетілген қаз-қатар жатқан 12 жауынгердің ішінде 7-ші болып қазақтың қыз баласы жатыр деген жазба да бар. Соның негізінде осы іздеушілер тобы бұл Әлияның сүйегі деп осы жерге 2013 жылы алып келіп 2500 солдат пен офицерлер жатқан бауырластар бейітіне әкеліп жерлеген. 2013 жылы алматылық Жұлдыз бен ақтөбелік Әлия іздеу экспедициялары Новосокольники маңында күрделі іздестіру жұмыстарын жүргізген. Оларға Псковтың Пантераның ізімен атты экспедициясы қосылды. Алайда тым жақсы басталған ізгі істің аяғы сенсация қолауға ұласып кеткен секілді. Журналист Ковалев сазды батпақта табылған бас сүйекті ешбір генетикалық не басқалай зерттеулер өткізбестен Әлия Молдағұлованың бас сүйегі деп жар салды. Бір бас тауып алған, соны жаңағы осы Әлияның басы болу керек деп өздерінше жобалаған. Сосын жерде жаңағы маған барған корреспондент звондады. Ағай, Әлияның керін тауып алып бас сүйегін жерлейін деп жатырмыз деп. Таңертең сағат 8-де Орынбордан самолет шығады екен Москваға. Сол рейске барып тап болдық та, сонымен кеттік. Сағат 8-де отырып шықтық, онда бардық. Та 10:30-да біз жаңағы жерде болдық. Бәлері айттым, мен ішінен аналарды білмеймін дедім. Если ты в составе будешь захоронять, әлгі, значит, сотталасыңдар дедім. Егер будете отвечать дедім.
істедім. Ол тұрып қалды енді. Сосын айттым, кім антрополог қарап атыр ма, кім қарап атыр? Бір жігітті алып келді. Бір 20-25 шамасында зубтехник дейді, зуб деген. Ал жоғын мен айттым, а сен қалай нетіп тұрсың? Ол мен жаңағы, сен антропологсың ба? Жоқ. Енді антрополог болса, қайдан білесің оның басының кім екенін мысалы. Сосын келгесін анализге беріп едік, оказывается, ол даже похоже на мужской череп деп бірді. 56-й год, по-моему, вот эти памятники наши, да, перезахоронения. И тогда, наверное, средств не хватало. И, то есть, возможно, не всех поднимали, а имена и фамилии приписывали на самых центральных братских захоронениях, которых могли благоустроить. Да. Поэтому что сейчас судить? Это очень сложно. Ну, я как раз-таки с вами согласен, что это очень сложно, и верить тут ни военному ведомству, ни Байкову на слово верить не получается. Здесь только спасет, наверное, генетическая экспертиза. Альяны Байков жерлесе де, немесе госпитальдік тізім рас болғанның өзінде, оны 2500 солдатпен қайта жерлеудің не қажеті болды? Кеңес одағының батыр қызына өз алдына бөлек 2 метр жерді қимағаны ма? Не болса да бұл жерде кеңес әскери ведомствосы салғырттық танытты. Сол себепті Байковтың бағындағы мүрденінде, госпитальдік тізімде көрсетілген мүрделерді де мың сан мәйіт жатқан бауырластар зиратына апарып жерлеген. Бұдан соң ендігі жерде генетикалық сараптамалар жүргізу қажет болса, бейітті қайта ашу үшін сол 2500 солдаттың алдымен аты жөндерін анықтау қажет. Содан соң туысқандарын тауып солардың келісімін алу керек. Және ең соңында қай мемлекеттің азаматы болса, сол мемлекеттердің рұқсатын алу керек болады. Орындалуы мүмкін емес шаруа. Бәлкім бұл бастаманың авторларының ойы да сол болған шығар. Сонда барды ғой енді. Аламыз десін деп. Сүйегі мүрдесін. Ал сосын ол Соловьев деген, ой дей ме? Владимир Николаевич, солай тіпті істемейді ала алмайсыңдар деген. Это наш герой. Защищал нашу землю, не дадим никому деп. Қайта жіберген. Әлияны шайқастан соң жерленген жері жайлы мәліметтер әркелкі. Демек, оның осы бауырластар бейтінде жатқанында әлі де күмән туғызады. Ал неліктен мұндай шатасқан балық пайда болды? Себеп біреу ғана болуы мүмкін. Қаза тапқан сәтте Әлия Молдағұлова әлі кеңес одағының батыры атағына ие болған жоқ. Бұл мәртебе оған тек 6 айдан соң 44-ші жылдың маусым айында берілді. Демек, қаза болған сәтте ол қатардағы жауынгер, көптің бірі еді. Ал соғыс кезінде жүздеп, мыңдап қырылған қарапайым жауынгерлерді қалай жерлегені белгілі. Орта қорға тастап, көмеді де тастайды. Ал кейін, Әлияға кеңес одағының батыры атағы берілген соң, сол кездің шенді шекпенділері шұғыл түрде батыр қызды іздеуге көшеді. Бірақ бұл істі де оң тұрмағанға ұқсайды. Түрлі жорамал осы тұста шықса керек, бірақ анығына жете алмаған. Сөйтіп, бос жатқан моланың басына ескерткіш қойып, ондаған жылдар бойы сол бейіттің басында түрлі салтанатты жиындар өткізіп, Әлияның атын идеологиялық мақсатта пайдаланып келген. А мне кажется, самое главное то, что вот эта память сохранена. Вот именно эта память, вот именно, что сейчас такое время очень тяжелое. Вот время, наверное, собирать камни. Вот приходит время там разбрасывать, а сейчас все в соответствие приводить. Ресей Федерациясында, әсіресе оның бас қалалары Мәскеу мен Санкт-Петербурда Әлияға деген көңіл ерекше. Айталық, мына бір жатқан кең көше Әлия Молдағұлованың атында. Новосокольник ауданының Манакова ауылында да мінекей осындай әдемі ескерткіш орнатылған. 2500 әскердің жанында жерленген деп есептеледі Әлия. Санкт-Петербурда да байқап отырсыздар, Әлияға керемет ескерткіш орнатылған. Көшенің аты берілген, өз оқыған интернаттың аты қазір Әлияның есімінде. Туған елі Қазақстанда да Әлияға көше аттары берілген, ескерткіштер мен мұражайлар ашылған. Тіпті тұтастай елді мекендер Әлияның атымен аталған. Әлиядай сонау батыс Еуропадан Орта Азияның қиыр шетіне дейін құрмет көрсетілген батыр жоқ шығар сірә.
Егер де 1941 жылы Әлияның нағашысы қажетті сөздерді тауып, оны көндіріп эвакуацияға алып кеткенде, немесе кеңес әскери басшылығы кәмелетке толмаған бүлдіршінді армияға алмағанда, бәлкім батыр қыздың тағдыры басқаша болар ма еді? Кім білген? Алайда Әлияның тағдыры осылай болды. Қалай болғанда да оның өшпес ерлігі бүгінде оның өзіне емес, біздерге қажет, қазақ еліне қажет. Әлия Молдағұловамен бірге жасаған ерліктері үшін кеңес одағының батыры атанған 508 қазақстандықтың, жарты миллионға жуық шейіт болған отандастарымыздың арқасында бұл сұрапыл соғыстағы жеңіске қазақ халқының қатысы жоқ деп ешкім де айта алмайды. Тарихты бұрмалауға жол бермейтін алдымен солар, солардың ерліктері, солардың жанкешті ерлік алгоритмі.